Армысыздар, ардақты ағайын, жетсу телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Асыл Махметов. Алда көретіндеріңіз. Тарихи аймақтан жер телімдері берілмеу қажет. Ескі маңайындағы ескі қорымдар әлі де терең зерттеуді қажет етеді, деді облыс басшысы. Талдықорған такси шарасы басталды. Енді жол сақшылары рұқсатсыз адам тасымалымен айналысқандарды жазалауы мүмкін. Ақпанның 15 күні кеңес әскерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 26 жыл толады. Осы датаға арнап, ардагерлер волейболдан жарыс ұйымдастырды. Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Еріген қар суы Алматы облысының екі бірдей елді мекеніне қауіп төндірді. Кеше кешкісін Мұқыр ауылының тұрғындары арнамызға хабарласып, қызыл судан жапа шегіп отырғандарын айтып шағымданған. Оқиға орнында болып қайтқан тілшіміздің бейне сюжеті. Мұқыр ауылына түсіру топ жеткенде 10-нан астам техника жұмыс жасап жатты. Еріген қар суы мен жаңбыр егіс алқабын суаратын каналдың ішкі бөгетін шайып кеткен. Бұл жақын маңдағы тұрғын үйлер мен Талдықорған Алматы автожолына қауіп төндірген. Жергілікті билік дер кезінде әрекет етіп, төтенше жағдайға жол берілген жоқ. Лабасы тау бөктерінен мына судың жаңаға келуі, мына Жамбыл, Мәмбет ауылдарынан осы мына Мұқыр ауылына қазір келіп жатыр. Енді оннан астам жаңағы арнаулы техникалар жұмылдырылды. Негізгі қауіп тоқтатылды. Бағана сағат 7-ге таман бір мына жаңағы дамбының шетін жырып кеткен болатын. Дереу жарты сағаттың ішінде жауып орнына келтірдік. Бірақ та қазір сонда да ауылдың ішіндегі арықтардың бәрін тазартып, көпірлердің ауыздарын ашқызып, мына суды ағызып жатырмыз. Негізінен осындай жұмыстарды жасап жатыр. Судың жайылып келе жатқанын көрген ауыл тұрғындары да қарап отырмады. Қолдарына күрек кекпендерін алып, судың арнасын бұруға көмектесті. Біздің үйге су түскен жоқ, өйткені мен өзім күзге қарай дайындалып, арықтарымды тазалап, реттеп қойғанмын. Қазіргі уақытта, қазір енді мына ауасына көп су ауылға Жамбыл жақтан келді. Қазіргі судың деңгейі төмендеді, енді аса қауіп жоқ қазіргі кезде. Су орталық көшелерге жетпегенмен төменде орналасқан тұрғын үйлердің ауласына дейін жеткен. Мәселен, Ешмұхамбет, Смағұлов көшелеріндегі тұрғын үйлердің есігінің алдына кірген. Қауіпті сейілту үшін жол үстінен канал қазылды. Жалпы келтірілген шығын мөлшері әлі анықталған жоқ. Аудандық әкімдіктегілердің айтуынша, бұл жұмыспен арнайы комиссия айналысады. Меруерт Мұратқызы, Назгүл Бошан, Айдос Қалиев, жетсу телеарнасы. Хабарым жалғастырамыз. Бүгін Алматы облысының әкімі жұмыс сапарымен Еңбекшіқазақ ауданында болды. Амандық Баталов адал сүт зауыты мен мың бас сауын сиыр ұстайтын мега ферманың жұмысымен танысты. Іске қосылған жаңа желілді күніне 30 тоннаға дейін сүт дайындалады. Тетрапакеттерді шығатын өнімдердің жарамдылық мерзімі де ұзарды. Мұнымен қоса зауыттың тәуліктік қуаттылығы 250 тоннаға дейін артты. Сүт, айран, ірімші, қаймағы бар жалпы тұтынушыларға 35 атаулы өнім ұсынылып отыр. Жуырда зауытта тағы бір желі жұмысын бастайды. Онда сүт тағамдары пластик ыдыстарға құйылады. Зауытымыздың тәуліктік қуаттылығы 2 есеге ұлғайды. Өнім сапасы жақсарды. Елбасы үкіметтің кеңейтілген отырысында Қазақстанда жасалған акциясын бастау туралы айтқан болатын. Біз өз өнімдерімізді нарыққа шығара отырып, сол идеясына қолдау білдіреміз. Сондай-ақ әлемдік дағдарыс кезінде жаңа желілерді іске қосып, жұмысшылар санын арттырудамыз. Адал тауарлы сүт фермасы тұйықталған цикл негізінде жұмыс істейді. Бүгінде мың бас сауын сиыры бар. Тәулігіне 20 тоннаға дейін сүт сауылады. Төл өсіру кешені де салынған. Бұзауларды енесінен бөліп, 2 ай көлемінде ерекше күтім жасайды. Жыл соңына дейін тағы 600 бас ірі қара сауылуға қойылады. Осылайша қолда бар сиырлар санын болашақта 10 есе арттырмақ. Жалпы сүт өнімділігін көбейту мақсатында мұнда зеңгі баба тұқымына барлық жағдай қарастырылған. Жұмыс жүйесі де толықтай дерлік автомат түрде басқарылады. Сиыр туралы барлық ақпарат арнайы чиптерде енгізілген. Дата әкеуілер 29 октябрьде болды. Әсімен енесі 17 январда болады. Феске 16 екінші айда түсіңді. 16 күн келеді көрсетті. Екінші лактацияда мен сауылып тұрған күні 107 күн. 24 сағатта 30 литр сүт берді. Средний ұды 30-да бесі. Сондай облыс басшысы алтын адам мекеніндегі Есік қорық мұражайында да болды. Музейде қазір жүздеген тарихи құнды дүниелер сақтаулы.
дені өңірдегі қазба жұмыстары барысында табылған сақ тайпаларына тиесілі жәдігерлер. Мәселен, көп жылдан бері іздестірілген алтын адам сүйегі музейге қайтарылыпты. Қазір зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Есік маңайындағы ескі қорымдар әлі де терең зерттеуді қажет етеді. Сондықтан өңір басшысы тарихи аумақтан жер телімдерін бермеу керектігін тиісті тұлғаларға тағы да қадап айтты. Думан Алтынбекұлы, Жасұлан Шынгенже, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Еңбекші Қазақ ауданынан. Талдықорғанда таза қала акциясы басталды. Бүгін ішкі істер бөлімі мен қадағалаушы мекемелер көшелерді аралап, қала тұрғындары арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Акция барысында белгіленбеген жерде шылым шегіп, бейберекет қоқыс тастағандар да кездесті. Бұл ұсақ бұзақылыққа жатады. Ол үшін 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріне дейін айыппұл салынып, бұзақылық бір жылда екі рет қайталанса, азамат 10 күнге дейін қамауға алынады. Алайда бұл жолы ішкі істер бөлімінің қызметкерлері ескертумен ғана шектеліп, азаматтарға жаңа әкімшілік кодексті түсіндірді. Сонымен қатар Біржан Сал, Қабанбай Батыр, Шевченко тәуелсіздік көшелерінің бойындағы шағын кәсіпкерлік нысандарында жарнамалық нормалардың сақталмауы, пандустардың жоқтығы сынды бірқатар кемшіліктерді анықтады. Комиссияна қоқыс алаңының заңсыз болуы, сонымен қатар жарнамалардың қателері, пандустардың сәйкес болмауы, сол секілді фактілер бойынша біз құзырлы мекемелерге хат жазып, сол бойынша алдағы уақытта жұмыс істейміз. Біз қазір уақытта енді бір апта көлемінде тапсырма беріп отырмыз осы аталған олқылықтарды жою үшін. Талдықорғанда жол сақшылары таксистерге жорыққа шықты. Олар рұқсатсыз адам тасымалымен айналысып жүргендерді жазаламақ. Айтуларынша енді әрбір таксиге таксометр орнатылуы тиіс. Талдықорғанда такси шарасы басталды. Мәжбүрлі қадам. Жыл басынан бері ғана қалада 12 жол көлік оқиғасы тіркелген. Бесеуі такси көлігінің қатысуымен. Бір такси жүргізушісі мерт болып, 6 жолаушы жарақаттанған. Екінің бірі таксист болып кетті деп кейіді жол полицейлері. Кісі тасымалдауды табыс көзіне айналдырғандарды тегіс тексергелі жатқандықтарын айтып. Соответственно, ОПМ такси, как вы таксуете, покажите нам соответствующий документ, уважаемый. Патент, страховку на пассажиров. Жалпы жаңа жылдан таксистерге деген талап күшейе түсті. Балалар тасымалдау құралдарын түгендеп үлгер-үлгерместе тағы бір жаңа үрдіс енгізілгелі жатыр. Ендігі жерде әрбір такси көлігіне таксометр орнатылуы тиіс. Полицейлер енді құлақтандыра бастады. Таксимен айналысын, қалада осы бізде 28 такси мекемелері бар. Сол бүресімен келісімшартқа отыру керек, және де не қойылу керек, таксометр қойылу керек. Әр километрге есептеген трафигі бар. Сол бойынша есептеп, әр пассажир соны жүрген несіне соны төлейді. Жүргізуші өзінің бағасын қойып, ойлаған бағасын қоя алмайды уже. Рейдтерге салық саласы мамандары да ере шығуда. Көлік салығына берешегі барларды тексеруде. Өткен жылы Алматы облысы бойынша 3 миллиард 200 миллион теңге жинағантын. Биыл бұл сома анағұрлым өсетіндігіне сенімді. Өңірде көлік саны күрт көбеюде. Соңғы 2 айда жетісулықтар тек Ресейден 2700 автокөлік әкеліпті. Гүлжанат Бақылжанова, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Үш рет ажалдан аман қалған майдангер Ұйғыр ауданы Шонжалында Рахман Нүсіпов есімді батыр атамыз тұрады. Ол неміс басқыншыларынан бірнеше рет ауыр жарақат алса да, елге қайтпай соғыс аяқталғанша табандылықпен күрескен. Қарияның қалын біліп қайтқан әріптесімнің бейне материалына назар аударыңыздар. Рахман Нүсіпов Жаркент техникумында оқып жүргенде әскерге шақыртылды. Бұл 1945 жылдың күзі еді. Содан Мәскеуде дайындықтан өтіп, кескілескен ұрысқа кіріп кетті. Арнайы жасақ құрамында жүріп, алғашқы тапсырманы алды. Ол неміс әскерлерінің қару-жарақ тасымалдайтын жолын кесіп, Ленинградқа тамақ алып өтетін кеңес аспаздарын қорғау. Селочылдан немістерді қоладық. 42 жылдың осындай көктем айында бір таңғы шығып алдымыздан барымызды атқылап, сонда мен ұраным болып, бірінші рет госпиталға түстім.
Жауынгер екі ай ем алғаннан соң соғыс даласына оралады. Жан алысып, жан беріскен талай шайқастарды бастан кешеді. Әйгілі Манштейн деген неміс генералы бастаған қосында тасталқан етуге қатысып, жеңіске жетеді. Аралықта екінші рет жарақат алғанымен госпитальге баруға көнбей шайқасын жалғастырады. Менеметтің оқуын оқытып, соғыса менеметтің басқаратығын бастығының помощнигі кетіп қойды. Жүрген анау алда жүріп телефонына маған хабарлайды. Мен қалай атыру керек, қай мен жүрдім. Майдангер үшінші ретке ауыр жарақатын Беларус жерінде алды. Зеңбіреге оғы қасына түсіп, денесі қанжоса болғанымен көрер жарығы болды. Ауру азабында тартты, сөйтіп жүріп, жеңіс күнінде көрді. Қазір ардагердің көзі тәуір көргенімен құлағы нашар естиді. 70 жылдыққа шейін құдай біледі. Ертең ана аспаннан келіп алып кетсе мен не деймін. Ел жұртым аман болсын, бала шағасылары өссін. Жасында еңбекпен шыңдалып, қанды соғыстың да куәгері болған қарт сарбас 90-ның үшеуіне келді. Ақсақал жеңістің 70 жылдығына өз бетінше дайындық көріп жүр. Қорасында қой асырап, бағым күтіміне өзі қарауда. Жеңіс тойында соларды сойып, мерекені дүркіретіп атап өтуді ойластырып қойған. Жоғары ауданнан Мұхит Тоқтасын, Степан Миряшко, Жетісу арнасы. Жаңа Зеландияда дельфиндер жаппай қырылуда. Ал мұнай бағасының құлауына байланысты әлемнің көптеген елдерінде мұнай компаниялары қызметкерлерінің санын қысқартып жатыр. Осы және өзгеде жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Жаңа Зеландияның оңтүстік аралының жағалауында гринд дельфиндері қырылып жатыр. Шамамен 200-ге жуық су жануары жағаға шығып кеткен. Адамдар оларға барынша көмектеспек болғанымен қазірдің өзінде 24 дельфин өліп қалды. Құтқару жұмыстарына табиғатты қорғау ұйымдарының өкілдері мен еріктілер тартылуда. Дегенмен жағаға өзін-өзі тастап жатқан сүтқоректілердің саны тағы да артуы мүмкін. Жаңа Зеландияда мұндай құбылыстар жиі орын алып жатады. Ғалымдар су жануарларының мұндай суицидтік әрекеттерінің себебін әлі күнге дейін біле алмай әлек. Қара алтынның бағасы құлдырағасын әлем бойынша мұнай компанияларының жұмысшылары да қызметтен қағылып жатыр. Қазір жұмыстан қысқарғандардың дені 100 мыңға таяп қалды. Олар ақштағы мұнай компаниясының еңбеккерлері, әсіресе қатпарлы мұнай шығаратын кен орындарында қызметкерлер саны едәуір азайған. Сонымен қатар Шотландия, Австралия және Бразилияда қатардан шығып жатқан мұнайшылардың саны аз емес. Сарапшылардың болжауынша алдағы 7 жылда мұнай кен орындарында жұмысшылар жетіспейтін болады. Ал ол жағдайда мұнай нарығында өз әсерін тигізбей қоймайды. Facebook әлеуметтік желісінің қайтыс болған пайдаланушысының мұрагерлері аккаунтты жүргізу құқығына ие бола алады. Facebook басшылығы бейсенбі күні жаңа қызметтерін ұсынатынын жариялады. Желіні бабына келтіру көмегімен аккаунтты басқаратын адамды алдын ала таңдауға болады. Марқұм болған адамның достары мен отбасы мүшелері оның парақшасына жақын адам туралы естелікті орналастыруына, мысалы қайғылы рәсімдер туралы хабарлауға, достарын қосу туралы сауалдарға жауап беруге, суреттерін жаңартуына болады. Топтаманың дайындығы Мадина Берқызы, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарын оралсақ, жастар теріс ағым жетегінде кетпеу үшін діни сауатын ашу керек. Осылай деген имамдар мен дінтанушылар бүгін студенттермен кездесті. Олар экстремизм, терроризм мен радикализм тақырыбындағы баяндамаларын оқып, жастарды мазалаған сұрақтарына жауап берді. Қызықты өткен кездесуде Қазақстанда қалыптасқан дінаралық келісім, татулықты сақтау төңірегінде де ойлар ортаға салынды. Сондай құқық бұзушылыққа негіз болатын жариялар олармен күресу мәселелерінде талқыланды. Енді бұндай басқосулар ауыл аймақтарда өткізілмек. Енді біз дін істері басқармасынан келгеннен кейін арнайы үлкен 2013-2017 жылдарға арналған елбасымыздың қолы қойған экстремизм мен терроризмнің алдын алу мақсатындағы үлкен жоспар бар. Осы жоспар аясында тіпті еліміздің осы облысымыздың түкір-түкірінде де көптеген жастармен кездесу, одан кейін мына мемлекеттік қызметкердегі кісілермен, ауыл тұрғындарымен жалпы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын кеңінен насихаттаймыз деген үлкен жоспар құрып отырмыз. 15 ақпан кеңес әскерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 26 жыл толады. Осыған орай Жамбыл ауданы Аққайнар ауылындағы мектепте интернационалист жауынгер Арзыман Хилаевқа арналып ескерткіш тақта ашылды. Арзыман Хилаев Панжир шатқалындағы шайқаста ерлікпен қаза тапқан. Айта кетейік, Ауған соғысына Алматы облысынан 16 мыңнан астам азамат аттанған. Соның 141-і Жамбыл ауданынан. Мына жастарды патриоттық рухқа тәрбиелеудің бірден бір көрінісі. Сонда мынау жа биылғы жылы
женістің 70 жылдығы. Сонтан осы ардагерлерді ардақтайық акциясының аясында көптеген мәдени іс-шаралар қолға алынып жатыр. Ал Талдықорғандық Ауған соғысының ардагерлері атаулы датаға орай волейболдан жарыс ұйымдастырды. Оған 11 команда қатысты. Ерлер арасындағы волейбол турнирі Ауған соғысында ерен ерлік көрсетіп, майдан даласында қарамайор есіммен танылған Борис Керімбаевтың жүлдесіне арналды. Сондай-ақ жиналғандар жарыстың ашылу салтанатында жат жерде қаза тапқан боздақтарды еске алып, ерліктері жас ұрпаққа үлгі өнеге екендігін айтты. Бұл жарыс бірінші емес, үшінші жыл өтіп жатыр. Борис Керімбаев деген ағамызға бұл кісінің енді лақап аты қарамайор дейді. Бұл кісі енді қазақтан шыққан батыр, өзінің әскерлерін ұйымдастыра білген жігіт, шатқалды ұстап тұрған. Ол туралы енді аңыздар көп, кітаптар шығып жатыр, бір емес үш кітап бірақ шықты. Жастарға үлгі, патриоттық сезімін оятып, осындай міне шаралар жасалынып жатыр. Турнирге облысымыздың бірнеше аймағынан әуесқой командалар келіп қатысты. Барлық волейбол ұжымдары жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Алаңда өзара түсіністікпен ойнап, жылдамдықпен ептіліктерін паш етті. Бұл тізімде Ауған соғысы ардагерлері де өз алдына команда шығарған. Волейболда енді жылда ғана қатысып жүрміз. Енді қазір енді шамамыз келгенше біз енді өнеге болуға арқашанда жастарға ойнай береміз деп ойлаймын. Ойын өте жақсы, өйткені бұл ұжымдық ойын болғаннан кейін әркім өзінің түсіну керек, бір бірін құтқару керек, бір бірін және жағдайларын білу керек қаншама екен. Ол бізді ептілікке тәрбиелейтін ойын. Сондықтан біз осы ойынды ары қарай жалғастыруымыз керек. Ұйымдастырушылардың айтуынша бұл шара осымен шектелмейді. Болашақта республикалық деңгейде өткізу жоспарда бар. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда мектеп оқушылары арасында да волейболдан жарыс өтті. Дәстүрлі спартакиада ойындары аясында болған додаға 20-ға жуық ұлдар мен қыздар командалар қатысты. Олар бір ай бойы әр аптаның сенбі жексенбі күндері кездесіп шеберлік байқасқан. Бүгін спорттық шараның қорытындысы шығарылып, жеңімпаздар анықталды. Қыздар командалар бойынша бас жүлдені нөмірі 15-ші орта мектептің ұжымы жеңіп алды. Күміс пен қоланы нөмірі 11-ші және 10-ші білім ордаларының волейбол ұжымдары бөлісті. Ұлдар арасында нөмірі 10-ші мектептің құрамасы финалда 15-ші мектеп тұтса, 3-ші орын 12-ші мектепке бұйырды. Бүгінгі таңда облысымызда біздің 5 командамыз құрама Талдықорғаннан қатысып, республикалық ойындар жарыстарда жүлделі орындарға ие болып жатыр. Бұрын ондай жағдай болмағанда. Қазіргі таңда мінекі бізде Жетісу кәсіпқой әйелдер клубының сатысында 8 группа кішкентай волейбол жасөспірім балалар дайындалады. Соның бәрі республикалық жарыстарға барып нәтижесін көрсетуде. Ал Ілияс Жансүгіров атындағы университет жігіттің сұлтанын анықтады. Байқау Қазақ хандығының 550 жылдығына орайластырылған. Жарысқа 80-ге жуық студент қатысты. 13-ші іріктеу кезеңінен өтіп, ақтық мәреде өнер көрсетті. Дәстүрлі өнер білім сайысына жігіттердің киім киісі, жүріс тұрысынан бастап, ой өрісі, тарихты қаншалықты білетіні сарапқа салынды. Байқау қорытындысында физика-математика факультетінің бірінші курс студенті Бақтияр Сәтқұлов бірінші орын иеленді. Қазіргі таңда университет көлемінде патриоттық студенттерге патриоттық рухани өнегелі тәрбие беру мақсатында Жұму Сұлтаны 2015 байқауын ұйымдастырып отырмыз. Бұл байқау осымен биыл 3-ші жыл өткізіліп отыр. Басты мақсат студенттердің ұлтына, отанына, жалпы еліне, жеріне деген патриоттық сезімін арту. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Эфирде келесі кездескенше сау болыңыздар.